Осы жағдайдан кейін көріпкелге сенбеске амалым қалмады. Қазір не көп, көріпкел көп. Қазақ 40-тың бірі қыдыр деуші еді. Қазір 40-тың бірі көріпкел болып кеткен сияқты. Бәрі де сол арқылы өзіне жараса нәпақасын тауып жүр. Өйткені оларға сенетіндер аз емес. Қашанда сұраныс болған жерде ұсыныс болатыны белгілі. Бұрын маған олар адамдарды албап-арбап, қалтасын қағатын алаяқ сияқты көрінетін. Кейінгі жылдары ресейлік телеарналардан көрсетіліп жүрген, әлемнің түкпір-түкпірінен келген көріпкелдердің кереметтігінде мән-жайын қойып қарамайтын болдым. Қысқасы оларға сенбейтінмін. Отбасымыз бір жағдайға тап болған кезде көріпкелдердің айтқандарының дәл келуі менің көріпкелдерге деген көзқарасымды түбегейлі өзгертті. Біз отбасыда 3 бала едік. Үлкен ағам мен сіңлім бар болатын. Ата-анамыздың арқа сүйері де, болашақ үміті де сол ағам еді. Өйткені қазақ қашанда қызды жарт-жұрттық санаған ғой. Біздің отбасының да ұстанымы дәл солай. Әркез ағамды алға қойғанға біз ренжімейтінбіз. Себебі біз де оған арқа сүйейтінбіз. Сол ағам оқу бітірген соң қалада жұмыс істеуге қалды. Өйткені оның мамандығы ауылда жоқ. Ағамның ол шешімімен ата-анамыз да келісті. Қалаға көшу жоспарында ойластырды. Жоспар ағамның жұмысы орнықты болған соң, ауылдағы малды, дүние-мүлікті сатып, жетпеген жеріне несие рәсімдеп, қаладан үй сатып алу болатын. Қалада 2 жылдай жұмыс істеген соң ағам алдағы жазда үйленетінін айтып хабарласты. Ата-анамыздың қуанышында шек болған жоқ. Өйткені барлық ата-аналар сияқты олардың басты арманы ұлын үйлендіріп келін түсіру еді. Ол жақсылық хабарға біз де қуандық. Болашақ жеңгеміздің ауылы қалаға жақын жерде екен. Сонымен 1 айдан соң сырға тағуға баратын болды. Анам байғұс аяғы жерге тимей қалаға базарға шапқылап. Жалғыз ұлын аяр не бар дейсіз? Келіннің сырғасы да сәнді болуы тиіс. Апаратын кетте көңілден шығатындай болуы қажет. Арзан түнне алып ұятқа қалып жүрмеу керек. Бұл әке-шешеміздің күнде кешке айтатын сөздері еді. Келісілген күні ата-анамыз қасына ағайын туысты ертіп келінге сырға салып, құдалықты бірге өткізіп қайтуға аттанды. Құдалықты абыроймен атқарып, көңілді оралды. Айтуларына қарағанда құдалар жағы апарған заттарына көңілі толып, жақсы баға беріпті, жақсы күтіпті. Құда-құдағи ақ жарқын, жақсы адамдар көрінеді. Құдағиға тартса, келін жақсыдан болады, дейді анам. Анамның айтуынша, болашақ жеңгеміз өте көрікті екен. Оған бізде мақтанып, марқайып қалдық. Ағам анама 1 аптадан соң сіңлім екеумізді қалыңдығымен таныстыру үшін қалаға шақыратынын айтыпты. Әрине біз оған қатты қуандық. Қалаға жеңгемізбен танысуға баратын уақытта жақындады. Сондықтан сіңілім екеуміз киім-кешек қарауға дүкенге кеттік. Қайтып келсек, үйде абыр-сабыр. Анам құлыным деп айғайлап жылап отыр екен. Жүрегім бір жамандықтың болғанын сезді. Жүгіріп барып анамды құшақтап алдым. Анамның сөзінен ұққаным ағама бір жағдай болған. Ішім іріп кеткендей болды. Мама, енді не істейміз деп анамды құшақтап жылай бердім. Бір кезде туысқан үлкен апамыз мені анамнан айырып алып, сабырға шақыр, онсыз да күйіп отырған анаңды күйдірме, қайта демеу бол, басу айт, көңілін жұбат, деген сөздер маған ес жиғызды. Абыр-сабыр басылған соң, ағам жұмбақ жағдайда қайтыс болғанын білдім. Бәзі бір дұшпандар, келіннің бұрынғы жігіті өлтіріп кетіпті деп, аяқ асты өсекте таратып үлгеріпті. Қалаға ағамның денесін әкелуге кеткен әкем мен туыстардың сөзіне қарағанда, ағам дене жарақатын алған. Сондықтан оны сот медициналық сараптамадан өткізіп, қорытынды жасамайынша денесін бермейді екен. Шамасы оған 3 күн уақыт кетеді. 3 күн күту керек. Белгісіздіктен шарасыз күй кешкен анам ауылда тұратын көріпкел апайды шақыртуды сұрады. Туыстар көңіліне демеу болар деді ме, әйтеуір көріпкелді үйге ертіп келді. Туысқан үлкен апам мен анам және мен көріпкелмен бірге жеке бөлмеге кірдік. Көріпкел апай атамның, әкемнің, ағамның және нағашы атам мен анамның атын сұрады. Көз жұмып біраз отырды да бір кезде Назира деді. Ештеңе ұқпай біз отырмыз. Өйткені арамызда Назира есімді ешкім жоқ.
Назира деген кім деп қайта-қайта сұрадым. Анам, бізде ондай ешкім жоқ деді. Сол кезде менің есіме түсті. Болашақ жеңгеміздің аты Назира болатын. Ол ағамның қалыңдығы дедім. Көріпкел апай көзін ашты. Анама қарап, сіз балаңыздың өліміне Назираның қатысы бар деп ойлайды екенсіз. Бірақ оның бұл өлімге еш қатысы жоқ деді. Анам жалма-жан, одан не себеп деп сұрады. Көріпкел көзін жұмып тағы да отырды. Сәлден соң көзін қайта ашып, төбелес болған. Сол аяқ тізесінде жарақат бар. Басы жарылған деді. Шыдамай отырған анам, кіммен төбелескен, не үшін деп сұрақтың астына алып жатыр. Көріпкел, бірақ оның ажалы ол төбелестен болмаған еді. Еш себепсіз кездейсоқ біреу арқа тұсынан пышақ салған деді. Сөйтті де, енді мен қайтайын деп үйден шығып кетті. 3 күннен кейін ағамның денесін ауылға жеткізді. Мұсылманға тән барлық рәсімді жасап жерледік. Жетісі өткен соң анам әкеме Көріпкелдің айтқандарын айтты. Әкем Көріпкелдің барлық сөзін растады. Ағам қасында бір досымен қыздардың жатақханасына барған екен. Сол жерде төбелес болып, ағамның басы жарылған және сол жақ тізесінен жарақат алған. Ол жерден шыққан соң таксиге отырып, досын үйіне апарып тастап, өзі жалдамалы пәтеріне келе жатқанда, белгісіз біреу арқа жағынан келіп, бүйрек тұсынан пышақ салған екен. Мұның бәрін сот медициналық сараптамасы анықтапты. Осы оқиғадан кейін Көріпкелге деген көзқарасым өзгерді. Олардың шын мойындадым. Өйткені Көріпкел апай болған жағдайдың бәрін ұсақ түйегіне дейін дәл айтты. Тіпті біздің Назирадан жазықсыз күдіктенгенімізді де білді. Оның бұл жағдайға мүлдем қатысы жоқ екенін айтқанда, осыдан кейін қалай сенбейсің? Бірақ бір таң қаларлығы Көріпкел болған жайды қалай білді? Оған қандай да бір тылсым күшкер әсер етті ме? Бәлкім Алланың адамға берген бір құдіреті шығар деп қалдым.